Армысыздар қадырмен көрермен, эфирде сана бағдарламасы. Бүгін біз студия қонақтармен бірге ұлттық ерекшеліктер, ұлттық келбет және ұлттық код жайында әңгіме дүкен құратын боламыз. Хош келдіңіздер. Рахмет. Негізінде мына нәрседен бастағым келеді, жаңағы бүгінгі тақырыптың негізгі мәселесі. Қазір кезде бәріміз бір жаһандану кезеңінде өмір сүріп жатырмыз. Жаһандану дегеніміз әлем жұртшылығының бір-біріне жақындауы, араласуы, мәдениет тұрғыдан, саяси тұрғыдан, экономикалық тұрғыдан бір-біріне әсер ету, ықпал ету. Қаншалықты біз жаһанданудан қашқақтасақ та, жаһандану соншалықты бізге жақындайды. Қолымыздағы технология арқылы және тағы да басқа мәдениет арқылы, бұл технологияның қалыптастырған мәдениет арқылы. Сондықтан да осындай жаһандану кезеңінде ұлттық деген феноменді, феноменнің мағынасы не, мәні не, оған қандай бір түсініктеме, сипаттама бере аламыз деген тақырыпты сіздермен бірге әңгімелесетін боламыз. Бірінші сұрақты бастағым келеді. Осы ұлттық деп мен өзім жаңағы 90 жылдар кішкентай бала болған адаммын. Сондықтан да жаңағы әсіресе мынау тәуелсіздігіміздің алғашқы жылдары, тіпті оның алды анау 88-89 жылдар, анау егемендік декларациясы қойылғалы бері ең көп еститінім жаңағы ұлттық деген сөз біздің қоғамымызда. Бұл ұлттық деген нәрсені, ұлттық болмыс деген нәрсені қалай сипаттауға болады? Сіздер үшін ұлттық болмыс, ұлттық код дегеніміз не? Әңгімеде кез келгеніңіз бастасаңыз болады. Онда рұқсат болсам, мен бастайын. Біз тәуелсіздік алған 28-29 жылдан бері біз ұлттық деген сөз көп айтылды да, бірақ оның мазмұны, мағынасы сол ұлттық деген түсініктің, терминнің талабына жауап бере алмайды. Бізде ұлттық деген сөзді ұлттық тіліміз, ұлттық мәдениетіміз, ұлттық тіпті кино өнерімізді алсақ та, оған біз оған ұлттық нақыш берейік дейік. Бірақ көбінесе ол жерде ұлттық нақыштың, ұлттық кодтың, ұлттық бір сыры кемде болып тұрады. Оған сөз жоқ. Өйткені ең басты мәселе кез келген ұлтты басқа ұлттан бөліп тұратын оның ең алдымен тілі. Өйткені тіл ол адамның өз ойлау қабілетінде, оны сосын ойын іске асыру мәселесінде ол басқа қалыптан бәрі ерекшелік тұрады. Егер мысалы Қыз-жібек фильмін алайықшы, кеңес дәуірінде түсірілген. Одан кейін дәл Қыз-жібекте қазақтың тілін, ұлттық тілін, ұлттық мәдениетін жарқын көрсеткен фильм болған емес. Ол жерде Төлеген мен Қыз-жібектің екеуін әңгімесін қараңызшы. Қазақтың тілі ол кезде поэзия тілі болатын. Қазақ тілі ешқашан сен жамансың деп айтпайды. Қазақ теңеумен айтады. Метафорамен айтады. Біз бүгінгі қазақ тілі деп жүрген тіліміз еліміздегі мемлекеттік тіл. Ол тіл қазақ тілі емес. Мысалы осы бір хабарда әңгіме болды. Осы шетелге кетіп жатқан қазақтардың бәрін біз сатқын деп санаймыз ба деп. Жарайды. Кезінде мынау жаппай қуғын сүргін. Қазақтың 70% қырып жіберген ұлы нәубет тілін алсақ, сол кезде қазақтың бір бөлігі аздан 100-ден бір бөлігі шығар. Мынау көрші Монголияға, Қытайға, Өзбекстанға, тіпті анау Ауғанстанға дейін көшіп кетті. Ал бүгінгі мысалы оның ішінде қазір Түркияда бір ауыл қазағымыз бар кем дегенде. Назар аударсаңыз, солардың тілі, солардың мәдениетіндегі нағыз ұлттық нақыш бар. А біздің тілімізге, ойымызға дейін нақтылайтын болсақ, өйткені қайтадан жаңағы бір кең көлемді айтып жатырмыз да. Мен ағамды қолдап жібергім келеді. Неге десеңіз, мына ұлттық деген түсінікті тарихқа қарайтын болсақ, ең бірінші ұлттық мемлекеттер қайда пайда болды? Еуропада қалыптаса бастады. Ең біріншісі Францияда. Ұлы Франция революциясымен Эгалите, Ля Грандер деген бір ұғым шықты. Ұлы Францияның ұлы мемлекеті деген. Сонда бірінші реформа Робеспьер, Якобиттер неден бастады? Тілден бастады. Ол кезде бір тұтас француз тілі деген ұғым болған жоқ. Британия өз тілімен, Гасконь өз тілімен, Тулуза өз тілімен. Сонда қазіргі үстіміздегі француз тілінің нұсқасы Париждегі диалектінің негізінде жасалған. Дәл сондай процесс Италияның саяси, ең соңғы саяси бірлескен Италия болған тұғын. Израильдер дәл сондай құрылыс болды. Мен өзім Италияда оқығанда, сонда мысалы мен екі университет сабақ бергем.
диалект романы, яғни Римде сөйленген диалект, сол қазіргі итальян ресми тілдің негізі болғанда. Ал Неапольға барсаңыздар айтады, мына Римнан келген бір пәле дейді та, сен римше сөйлеп жатсың дегенде кеке деп сол айтады та. Сонда бірақ мына қараңызшы, кішкене кеңірек қарасақ, бірінші ұлттық мемлекет деген ұғым сол Еуропада қалыптаса бастады. Оның алдында корольдіктер болған, графтықтар болған, яғни бір ұлттық мемлекет, ұлт деген ұғым да болған жоқ. Пәленше патшаның бір тақсырдың адамдарымыз деп солай ғана естиді. Сондықтан меніңше кейіннен кішкене қарайтын болсақ, шын мәнінде де омыртқасы, ұлттық деген мағынаның омыртқасы тіл, тілден шығады. Неге десеңіз, бұрын мысалы саяхатшылар қалай айтады, қалай мен Израильге қарай, Палестинаға қалай барамын дейді. Киноларды көреміз ғой, ескі орта ғасырлар киносы. Ана тілде сөйлеген адамдардың жерлерінен өтесің дейді. Сосын итальянша сөйлеген адамдардың жерлерінен өтесің. Сосын ана арабша сен түсінбей қалған жерлерге барғанда, онда сен полицияға жетпейсің. Шекара жоқ деп, тіл арқылы ғана идентификация, яғни адамдардың өз өзіне мен қазақпын, мен татармын, мен моңғолмын деп тіл арқылы байланған. Сосын осыны қалай заңдастырған Франция революцияның кезінде. Бірінші мемлекет деген ұғым пайда болды, және азамат деген ұғым пайда болды. Азаматтық. Сивитас. Иә, сивитас, дәл солай. Яғни сіздер енді Франция мемлекетінің азаматтары деп сондай ұғым пайда болды. Бірінші тұңғыш, және де армия арқылы, фискалы мына қаржы реформасы арқылы сосын ақырындап сол атрибуттар пайда болды. Бірақ мен келісем толығымен ағамыздан тілден бастау керек. Және осы жерде бір қосып беретін жағдай. Қарас қазіргі таңда дүние Біріккен ұлттар ұйымының өзінің бір тілдерге деген бірнеше сипаттамалары бар. Өліп атқан тіл, өлік тілдер, өліп кеткен, ешкім сөйлемейтін. Жартылай өлі тілдер, яғни ол 10 миллионнан ба, 5 миллион өзінің бір нелері бар, критерийлері бар. Яғни ол тілде бірнеше миллион адамнан аз сөйлесе, онда яғни соңғы категорияға өтетін тілдердің категория, және де тірі тілдер, халықаралық тілдер деген арнайы алты тіл білеміз. Орыс тілі, испан тілі, араб тілі, француз тілі, ағылшын тілі, қытай тілі. Осы алты жұмыс тілі. Сонда қазіргі таңда өкінішке орай қазақ орта категорияда тұр, яғни 10 миллионнан аз адамдар сөйлеп жатыр. Және мына жерде өте маңызды нәрсе, тілдің сыйымдылығы деген ұғым бар. Мен өзім қазір кішкене филология, сол лингвистика жақын жүрген адам болғандықтан зерттеп отырмын да, осыдан былтыр Рауан Кенжеханұлы қап келмей қалды да бүгін. Біз Клаус Швабтың 4-ші өндірістік революция деген кітабын қазақша аударған жағдайда, сонда ғана мен қазақ тілінің сыйымдылығы қандай төмен деңгейде ғана түсіндім. Неге десеңіз, ғылыми технологиялық революция жаңа терминдерді әкеледі. Нейроморфты интерфейс дейді, нейроморфик интерфейс деген. Қалай қазақша аударды? Нейроморфты интерфейс деп аударасыз. Яғни қазірдің өзінде біздің тілдің сыйымдылығымыз өте төмен екен. Орыс бізді қойыңызшы, орыс тілдің сыйымдылығы, қарасаңыздар, ең соңғы орыс тіліне кірген сөздер қайда? Google, бір пәле, бәрі ағылшын тіліне кірген. Сонда қараңызшы, ағылшын тілі өткен ғасырда, соңғы 100 жылда 5 рет модификациядан өткен екен. Ең үлкен модификация уақытында 20-шы ғасырдың басында, онда бүкіл зиялылар жиналып, Британияның империясының, есіңізде ме, қазір мына кино шықты былтырғана. Профессор және жынды адам деген бір кино, профессор енді мәнмен. Бірінші Оксфорд сөздігін жасағанда, сонда бүкіл Британия империясын жинап, сол кезде Бертран Рассел Нобель сыйлығының лауреаты, Уинстон Чёрчилль, көп адамдар біле қоймайды, ол Нобель сыйлығының лауреаттары, солардың бәрі бірігіп, үлкен модификация, кодификация деп өткізген тілді. Ағылшын тілі соңғы ғасырда 5 рет кодификациядан морфологиясы, синтаксисі өзгереді. Неге десең, тілді бір тірі жандық. Қазақ тілі ең соңғы рет қашан өтті деп ойлайсыз кодификациядан? 40-шы жыл шығар. Оның алдында Алаш Орда, 20-шы ғасыр, 100 жыл бұрын. Ахмет Байтұрсыновтың жазып кеткен ана хрестоматикалық оқулы қазіргі мектептерімізде қазақ тілінде әлі. Сонымен біз оны қолданамыз. Яғни соңғы 100 жыл бұрын ең соңғы рет кодификациядан өтті. Өкінішке орай қазіргі таңда мына тіліміз, мына ұлттық деген мағынаның омыртқасы 100 жылдық сол қалып қалған модификациямен, сонымен біз қазір кодификациямен соны қолданып жүрміз. Бұл проблема. Бұл үлкен проблема. Сондықтан қазір қарасаңыздар, тілдің мына болып жатқан жаңғыру процестеріне, жаһандану, цифрландыру процестеріне
артта қалып отыр. Ілесе алмай қалып жатырмыз. Оның сана, соған бәрін ілесіп қалғанда, ілесе алмай қалып жатқан сана, сезім де, мәдениет те, біз қазіргі таңда, мысалы, ең жақсы мысал осы кезде, Жапония есіңізде болса, Алихан Бөкейхановты не үшін соттады? Олар кәдімгідей, олардың жоспарлары, көзқарастары, стратегиялары қазақ елді, алашты Жапонияның үлгісімен, Жапонияның даму моделімен, тәжірибесімен, қазақи өзіміздің түрк баласы деген псевдоним болды ғой, қыр баласы түрк баласы деп Алихан Бөкейхановты. Біз өзіміздің түркі қазақи мұрамызды сақтап, бірақ Жапония секілді модернизациядан, жаңғырудан өтіп, 20-25 жылдың ішінде қазақ алаш елі бізде дамыған елдердің қатарына қосыламыз деген бір көзқарас қалыптасқан. Сонда жол Жапонияның жолы болған тұғын. Біз өз ескі дәстүрлерімізді, салтымызды, тілімізді сақтап қалып, бірақ модернизациядан ұшырап. Сондықтан қазіргі таңда былай қарасаңыздар, жаһандану тоқтату, осы мен бітірейін ойымды. Жаһандану тоқтата алмаймыз. Біз цифрландыру бәрі кірді, оны біз ол біздің күшімізде, ешкімнің күшінде емес. Ол үлкен процестер басталып кетті. Әр мемлекеттің қазір ұшақ жолы бар негізінде. Біріншісі авангард, сол жаңалықты қабылдап, ескіден бас тарту. Екіншісі архаика, жаңалықты қабылдамай, өзінің сол ескі қалпын қалдырып кету. Және де модерн. Модерн қазір ең бізге жақсы үлгі ол Оңтүстік Корея. Оңтүстік Кореяны қарасаңыздар, олар өздерінің дәстүрлерінде, тілінде бәрін сақтап қалып, бірақ жаһанданған бір мәдениетке өзінің пәш етіп, өзінің бір үлгісі ретінде қосылып жатыр. Кинематограф болсын, кей-поп болсын. Өзіндік модель құрып жатыр. Осы тұста негізінде. Менімше, Алихан Бөкейхановтың 1910-1930 жылдары Халел Досмұхамедовтардың жазып кеткен жолы қазіргі таңда Оңтүстік Кореялар қайталап жатыр. Осы орайда, мысалы үшін, өте маңызды нәрсені есіме салдыңыз, саясат мырза. Мынау Латиф Хамиди бар. Ахмет Байтұрсынов бар. Бұл кісілер, мысалы үшін, қазақтың фольклор музыкасын модернге айналдырды. Жаңағы батыстық стилде жаңа бір оркестрация қалыптастырып, жаңағы қазақтың музыкалық ұлттық аспаптарын орналастыруының өзі, мысалы үшін, домбыра, бас домбыра, қобыз, бас қобызды қалыптастыру және тағы да басқа. Олардың отыруының өзі негізінде батыстық система. Бірақ бұл оркестрден шығатын үн және мелодия өте қазақы. Қазір кезде расында да, мысал үшін, ешқайсымыз адай күйін жай ғана домбырадан емес, оркестрден тыңдаған ұнатамыз. Немесе сарарқаны, жаңағы күмбірлетіп бастаған кезде, құдды бір осы оркестр жаңағы 5 ғасыр бойы ойнап жүрген сияқты көзімізге елестейді. Кәукенің кезінен бар кезінен. Ал негізінде 30-шы жылдардың өнімі. Бірақ өте дұрыс нәрсе айтып отырсыз, жаңағы тіл қалай қалып қойған болса, сол алашорданың кезеңінде модификациядан өтуі. Музыкамызды сол кезеңде қалып қойған сияқты. Бауыржан Ақтаев мұрса, сіз композитор болған үшін сізге қарап айтып жатырмын. Мысалы үшін мен дәл осы қазақтың ұлт аспаптар оркестрімен орындалатын жаңа шығармалар, туындылар көрмеймін. Мысалы үшін жаңағы Ахмет Яссауи ораториясы бар ма, мысалы үшін? Немесе жаңағы Абай ораториясы. Бұның болмауының себебі не? Егер бар болса, керемет. Бірден бір себебі қазіргі қоғамда композиторларды Европаша оқытады. Европа не? Европаша оқытады оларды. Европаның теориясымен, Европаның композиторларының негізімен. Қазіргі композиторларды шақырып, ұлттық дәстүрлі музыка туралы сұрасаң, олар еш нәрсе білмейді олар. Биға бар. Ал мына біздің қазіргі уақытта оркестр ансамбльдер Ахмет Жұбановқа тікелей қарыздар, ол кісі. Мынау оның шәкірті Тілендиевқа дейін. Себебі мынау біздің ұлттық аспаптарымыз кезінде малдың шегінен жасалды, ол шегі. Соны әлемдік стандартқа енгізген кезде ол қаттырақ ля бұрауына, соль бұрауына көтеру керек болды. Қаттырақ қылып, бұрын енді қоңыр ғой қазақтың дауысы. Енді оны солай стандартқа енгізген кезде шектер үзіліп қала берді қайта. Оны амалдың жоқтығынан анау элеска дейді ғой. Соны пайдаланып, сосын сольға бұрын до, ре дейтін төменгі жақта орындалатын болған. Кейін оны сольға көтерді, ляға көтерді. Себебі темір шекті аспаптармен қатар деңгейде өнер көрсету үшін және дыбысы естілу үшін осындай жаңалықтарға барды. Сосын бағанағы сарыарқа жөнінде айтып жатырсыз. Енді сарыарқаларды Ахмет атамыз
Европаша жасаған жоқ. Қобызы бар, бас домбыра, домбыра, шердері бар, бәрі бір теманы ойнады. Енді мына жерде бір сұрақ келеді. Ахмет атамыз сонда Европаша сауатсыз болды ма деген. Ол Москваның қаншама консерваториясын, Ленинградтың консерваториясын көрген адам. Мүмкін емес ол қаншама опера жазған. Абай операсы қабылды. Енді сондай кісі ол Европаша сауатты болу, сауатсыз болу мүмкін емес. Бірақ оның негізгі ойлаған мақсаты ұлттық құндылықты сақтау керек болды. Сондықтан мынау Сарыарқаның темасын барлығына бірдей штрихпен бірдей ойнады. Унисон. Унисонның бағытта орнатты. Оны кейін Тілендиев сол нені үрдісті жалғастырды, бірақ өзінің жолын қалыптастырды. Ол не істеді? Этнофольклор аспаптарды қолданды. Састырнай, көлдеуік, дабыл даңғыра, жетіген деген сияқты шертерді. Мысалы Болат Сарыбай аталарымыз кейін отырар маңын зерттеген кезде тапқан инструменттерді пайдаланып, оны дамытып, оған шек қосып дегенде мәселе. Осыларды енді айналып келген кезде ол кісілердің білімімен қоса ол кісілердің бойындағы салиқалықтың негізі ғой бұл. Біз мына жаһандану дәуірінде ешкім білім алмайды деп айтпайды ғой. Бірақ сонымен қоса салиқалықты бірге де алып жүр дейді. Мына Жапон мемлекетін айттыңыз жаңа. Жапон мемлекетінің күріш кәсібі. Ол негізгі кәсібінің бірі ғой. Енді оны өсіру ол мемлекетке жалпы тиімсіз екен негізі. Экономикалық жағдайда. Экономика жағынан тиімсіз екен. Сырттан импортациялау оларға әлде арзан дейді. Бірақ сол ол кісілердің тілінің негізі сол күріш кәсібімен тікелей байланысты екен. Сол үшін олар сол кәсіпті, ата кәсіпті жоғалтпай әлі күнге дамыды деген. Сөздік қоры солмен байланысты екен деген. Енді мына біздің қазақ тілі қоғамнан тысқары қалудың себебі біздің ата кәсіптің кішкене орынның шетқары қалып қоюының себебі сияқты. Осы нәрсені жаһандану дәуірінің технологиямен бірге алып жүріп қазақтың қоғамына енгізетін болсақ, мына біздің жүген, көген деген сияқты қалып кеткен сөздер мынау қазіргі қоғамда бірге дамыр еді. Мысалы қазір кішкентай балалардан сұраңыз. Ерке болғаш бәрібір дейді. Есек не, жылқы не оларға бәрібір. Ағаш не, тал не бәрібір дейді. Ол қазіргі технологияны пайдалана отырып, мынау біздің ата кәсіптің жаңаша бір түрін дамыту керек сияқты менің ойымша. Түркменстанды алып қарасаңыз, Алабайдың өзінің бөлек министрсіясы бар. Брендке Ақалтекенің өзінің министрсіясы бар деген сияқты мәселе ғой. Қазір мен мынау былай айтқанда ғаламшылдық дәуір келді деп отырмыз да. Бұл жерде әрине жұртты жаңағы киноға, теледидарға жақындату үшін, кинотеатрға тарту үшін, олар ұлттық фильмдерді көруге шақыру үшін, мәселен мына Голливуд бүкіл әлемге былай айтқанда енді бас көзіп отыр иә соларға. Экшн фильмде мысалы анау Батыр жүрек, жау жүрек, бір мың 11-ші ғасырдағы Уильям Олос деген ол өмірде болған рас, бірақ ол кісінің атқарған ісінің бәрі халықтың жадында легенда, аңыз ретінде қалған нәрсе. Халық әдетте болған оқиғаны емес, сол туралы аңызды, мысалы кенесары туралы қаншама аңыз бар, мысалы кенесары қанның күресі туралы 10 жыл жалғасқан керемет экшн фильм түсіруге болар еді. Неге түсірмейміз? 20-шы ғасыр басында осы мемлекеттің іргетасын көтеріп, шаңырағын көтеріп, шекарасын бекіріп кеткен алаш автономиясы, алаш қайраткерлері туралы неге біз сондай керемет мынау Сүлеймен Сұлтан туралы неге деректі фильмде айтқанда телехикая түсірмейміз? Батырлар жырлады. Бұл жерде жаңағы ұлттық код, ұлттық жаңағы келбет дегенде бір мысал келтірейін. Мысалы Әлихан Бөкейхан Ахмет Байтұрсынұлы Астраханда неде жүргенде, жаңағы ГУЛАГта жүрген кезде Әлихан Бөкейхан мынау халықаралық Қызыл Крест комитетінің мәскеулік бөлімінде Максим Горькийдің әйелі Екатерина Пешкова соған хат жазады. Ахмет Байтұрсын дейді қазақтың Кириллы, Мефодийі және Чернышевский бір бет, бір ғана адам соның міндетін атқарып отыр дейді. Сосын қазақ өзіне жазған хатында дейді Ахмет Байтұрсын дейді Иван Крыловтың 40 мысалын аударғанда ол Иван Крыловтың басына қазақтың бөркін кигізді дейді. Ол бар ғой 40 мысалда қазақтың әрбір қазаққа енді ғана тіл шыққан балаға түсінікті тілмен жазды. Әлихан Бөкейханның өзі 1924-23 жылы француздардың Камиль Фламарион деген әйгілі жұлдызшысы дейміз, астрономы, соның «Астрономия әліппе» деген кітабын ауыстырады. Ол популярный астрономия деп. Сонда ол ана
күннің, жердің күнді айналып жүретін қалай түсіндіресіз ба? Ол аттың қазақты айналып жүргенде айналады дейді. Сөйтіп өзінің ана шәкірттері бар, әйелі бар, кісі бар, атесінен түспей тұр, дос қызы. Сол ана мен бала деген бір кітапта аударады, сол жерде әйел баласын пәленше сағатта емізуі керек деп. Сосын Әлихан оған сынып жатады, айналайын деп. Бесіктің жанында баласын емізіп отырған қазақ әйелінің қолында сағат қайдан болсын? Не қыртып отырсың деп деген сияқты. Міне ұлттық келбет деген осы. Бұл жерде бірақ бұл артта қалушылық емес. Мысалы бала тәрбиесінде әрбір ұлттың өзінде несі болды. Мысалы бала 5-6-ға толғанда сүннетке отырғыза ма? Біздің көне дәуірден келе жатқан бұл, тіпті бұл мұсылманшылыққа да қатысы жоқ. Мысалы бала сүннетке отырғыза. Мысалы Наурыз тойы. Наурыз тойын қазақ қалай тойлады? Мысалы осы биыл ғана тойланды, мысалы көрісу. Наурыздан бір екі апта бұрын көрісу. Қазақ қаласында көшпелі халықта қақаған аязда халықтар бірін туған елде бірін көрісе алмай қалады. Көктем жер қараған кезде көрісу болады. Бұл бір халықтың артқа кеткені емес. Мысалы жапондардың тәрбиесін, Әлихандар неге жапон тәжірибесін алды? Қазақтың бүкіл салт дәстүрін жаңа заманға лайықтап. Мысалы бар ғой, қыз ұзату, қыздың сыңсуы, оның бәрі керемет. Мысалы қарас, Голливуд жапондардың тіпті жезекшілері гейшаны культқа айналдырып жіберді. Қараңыз ба? Өйткені ол гейша қазіргі біздің замандағы жезекшілерімен ондай емес, олардың өзінше бір мәдениеті болды. Енді бүкіл әлем біледі. Мысалы Жапонияның әйелі қалай киінеді, салтуры, шайды қалай береді. Міне, біздің ұлт қайраткерлерімізді көздеген сол болатын. Біз мысалы Оңтүстік Корея, қазір Оңтүстік Кореяның жүзеге асырып отырғаны өзінің ұлттық келбетін сақтай отырып, мазмұнын сақтай отырып бар ғой, заманның лебіне ілестіріп, көшіне қосып жіберу болды. Мен өзі қысқаша бір нәрсе айтайыншы, сөзіңіз аузыңызда қазір. Мен ештеңе деп айтқан жоқпын. Бір мысал кетейінші. Мысалы Адай күйін Ұлытау тобы қалай орындайды? Оны 21-ші ғасырдың бірден бір кереметі. Америкаға Голливудқа барғанда сол Адай күйін ойнағанда бірден оларға гран-приді бере салған жоқ па? Өйткені қазақтың ешбір музыкасы қай замандағы болмасын. Күйді мысалы қай заманда жазды Адай күйін ойлап қарасаңыз? Шапқыншылық заманда қазақтың орыста құлдыққа түсіп жатқан заманда. Ал ол өзінің былай айтқанда мазмұнын осы күнге дейін жоғалтқан жоқ. Адай күйі қазақтың бар ғой нағыз табиғи бейнесін көрсететін бірден бір күйі. Келісесіз бе композитор ретінде? Әсіресе Ұлытаудың орындауындағы. Енді қараңыз, Құрманғазыға дейін. Жалпы Құрманғазыны тәрбиелеген ар жағында ұлы нелер тұр, ұстаздар тұр олардың. Ұзақ көші сияқты. Олар дәстүрдің жалғастырып келеді ғой. Бай жұма сияқты. Енді Адай ол бір ғана бөлігі, біз дәстүрдің бір ғана бір бөлігі. Әрине. Біздің дәстүр үлкен мектепке бөлінеді. Үлкен мектеп барлығы бірігіп бір мүддеге жұмыс жасады. Қазір біз сияқты ұруға бөлінген жоқ бізде. Барлығының мүддесі бір. Ұлттық Жетісу өзеніне, Сарыарқа, Шығыс, Алтай тармағы, Сыр өңірі. Тұнып тұрған әрқайсысы, мысалға фильм түсіретін болсақ, бізге даладан саундтрек іздеп керек жоқ. Әрқайсысының күй деген өз состояние ғой, негізгі. Негізгі состояние. Сол кездегі Адайдың күйінің шығуына сол кездегі состояние. Тәттімбеттің саржайлауы сол кездегі состояние былай айтқанда. Енді айтпағым, Адай сол үлкен ұлы біздің дәстүрлі мектептің бір бөлшегі ғана. Түсінесіз бе? Сондай қаншама күйлер бар бізге шықпай жатқан, халыққа жетпей жатырған. Не үшін жетеді ол? Біз балаларымыз тек қана білім береміз табыстау үшін. Абай айтқан жоқ па? Баламды медресеге біл деп берді. Қызмет қызы жиналсын деп бермеді. Шен үшін, қызмет үшін алма білімді. Иқра бисми роббика ләзи халақа деген сияқты. Білімді ал отаның үшін, Алла разылығы үшін ал. Сол кезде сенің білімің мен саналылығың бірге жүреді қатар. Алаштар әрқайсысы кейін зерттеген кезде үйлерінен жайнамаздар шыққан деген сияқты мәселелер ажылып жатыр кейін. Тек қана жайнамаз емес, ол кәдімгідей тұтылып қалған жайнамаздар жөнінде айтылады. Енді ойлап қараңыз, әрқайсысы медресе көрген ұлы тұлғалар. Ойлаңызшы, біздің қоғамға жетпей жатқан сол саналылық білімдік емес, білім емес бізге, саналылық жетпей жатыр. Дәстүрді қажет етпей жатырмыз. Біздің батырларымыздан гөрі супермен бізге, балаларымызға басымырақ.
Сіз сияқты тыңдармен табылмайды маған деп. Біржан айтады. Иә, Біржан. Енді айтпағым көрсе, бұл тыңдау бір бөлек өз алдына. Оны түсіну бөлек. Түсіну үшін оның... Бірақ тыңдау экспериенсиді негізінде өзгеретін нәрсе ғой. Яғни қазіргі кездегі, мысал үшін, тыңдау тәжірибеміз, бұданғы жаңағы Құрманғазы кезеңіндегі тыңдау тәжірибесінен бөлек болады деп ойлаймын. Мен түгілі сіз композиторда бір Құрманғазы сияқты тыңдамауыңыз мүмкін. Бізге күйлер қалай жетті? Оның тарихымен жетті ғой. Тарихымен жетті. Енді оны тыңдай білу үшін оның тарихын білу керек. Оны сезіну керек сіз ғой. Не болып жатқан? Перизат ханым, сіз музыка тыңдайсыз ба? Қазақ музыкасын? Әрі тыңдаймын. Не тыңдайсыз? Бәрін тыңдаймын. Қайрат Байбосыновтан бастап барлығын бері қарай тыңдаймын. Мен меломан дейді ғой қазір төмен айтқан кезде. Барлығын тыңдай беремін 91-ға дейін. Бірақ бір шектеу жоқ. Мен Қайрат Байбосыновты тыңдасам, мен 91-ды тыңдамаймын деген сөз емес. Немесе 91-ды тыңдасам, жаңағы Дос Мұқасанды тыңдамаймын деген сөз емес. Мен барлығын тыңдаймын. Өйткені әр уақыттың өзінің шедеврлары бар. Әр уақыттың өзінің айнасы бар. Музыка сол уақыттың, жаңағы айтып отырмыз, сол уақыттың, сол күйдің айнасы, сол күйдің берілетін, жаңағы көңіл-күй берілетін нәрсе ол ең басты жаңағы. Ол сол жерде жаңағы адамның көңіл-күйі, тарихы басынан өтіп жатқан, жаңағы тарихымен неге білуіміз керек музыканы, шығармаларды деп жатқанымыз сол. Өйткені сол арқылы біз білеміз, танимыз өзімізді. Бұл неден шықты? Біз неге осыны жақсы көрдік? Біз неге осы арқылы өзімізді танып жатырмыз деген сол. Мысалы, мен қазіргі кезде мынау эстрада жұлдыздар айтады да, біз қазақ музыкасы үшін еңбек етіп жатырмыз деген кезде мен кішкене қарсылық болады ішімнен. Сендердің жасап жатқан бәрің қазақ музыкасы емес. Ол қалтаның мәселесі бұл жерде. Ол жеке басты мәселесі. Қазақ музыкасы емес. Қазақ музыкасы мен үшін соңғы рет Қайрат Байбосыновпенен мен үшін сол кісі жарқын өкілі. Одан кейінгінің барлығы эстраданың құлы болып кетті. Және эстраданы одан кейін жаңағы ұлттық әндерді біз эстрада тілімен түсіндіріп жатырмыз деп тағы да бір уақыт бір зорлыққа ұшыратты деп айтар едім біздің әндерді кәдімгідей. Қайтадан жаңағы ұлттық деген нәрсені бір андай фольклорик, этнографик бір нәрсенің ішіне қойып қою да қаншалықты дұрыс. Мысал үшін Димаштың жасайтыны эстрада негізінде. Yeah, yeah. Yeah? Димаштың жасап жатқан нәрсесі эстрада. Опера емес. Окей, опера методтарын қолдануы мүмкін жаңағы ән айтқан кезде, бірақ негізінде жасап жатқаны эстрада, фольклор. Эстрадный вокал оған. Иә. Yeah. Опера үшеуін араластырады. Анау Самалтау әні. Мысал үшін контексттен алыстаған Самалтау әнінің өзінің бір тарихы бар, білесіздер. Маған әлде қайда Тілеухановтың орындаған ұнайды. Бірақ Димаштың Самалтауды айтып, ол жерде әсіресе анау өте керемет эстетикалық шешімдер бар. Анау қасқырдың ұлыған даусын қобыз арқылы келтіруі. Анау батыс айтатын болсақ эффект жасағандан да не спецэффект жасаған. Жаңағы заманауи үн қосып отыр да оған бір. Қазір енді медиада өкінішке қарай сол эффектілер сөйлейді. Сол фишкалар сөйлейді. Эффектілер несі жаман? Жаман емес, ол жаман емес. Ол эффектілерді қолданбасқа. Ол керісінше ол қазақтың ұлттық мәдениетін. Сосын ол жаңағы фишкаларды, жаңағы эффектілерді қосу біздің өнердің бір орында қалып қоятын жаңағыдай сол отырған шұңқырымда отыра береме емес, керісінше заманмен ілесе алатынын дәлелдеп отыр. Керісінше сол именно Самалтауды орындау ол үлкен ерлік еді. Біріншіден саяси ерлік ол, әсіресе Қытайдың сахнасында орындау оны. Ал сосын жаңағыдай қорықпай жаңағыдай эффектілерді қосуы, эксперименттер жасауы ол екінші бөлек ерлік. Және ол дәлелдеді біздің музыка өміршең екенін. Жаңағыдай бір уақыттары жаңа айтып отырмыз ғой, калька тілдермен аударылған әндер көбейіп кетті бізде кәдімгідей. Тек қана осы бір жылдары бір зерттеу болды. Қазақ эстрадасында бір жылы шыққан әндерде жаным деген сөз неше рет қолданады деген. Ойлаңызшы, басқа сөз жоқ қазақта сонда да, бір жаным деген сөзді зорлап тастаған, дізесін шығарып тастаған әндер. Жаным деген сөз қазір айналайын болып қалды негізі. Шын айтамын, қазір айналайын болып қалды. Анайы сөздер қазір. Қай сөз трендте? Білмеймін, айдан аузым бармайды оны айтып. Қазір құлағымда ұялап тыңдап. Прошу деген сөзді тікелей аударып алған, қазір сосын тікелей
өтінемін ғой негізі. Сұранамын деп аударбаған қазір. Су өтінбей тыныш жүрсін үшін соларға. Сендер қазақта қосқан үлестерің сол болсыншы, кедергі жасамаңдаршы мен оларға. Көмектерің сол болсын. Бірақ менімше бір нені айтып кететін пікірім. Менімше мына модернизацияда модерннің несі жоқ, жаңғырудың. Мен айтып кеткенімде сол ұшақ қана жол бар, авангард, архаика мен ғылыми сөзбен терминін айтқанда. Оңтүстік Корея болсын, Жапония болсын, Тайвань болсын, жасап атқан олар модерннің жолы. Яғни өздерінің сол мазмұнын, тарихи, мәдени мұрасын қазір әлемдік, жаһандық сахнаға шығарып атыр. Кухня болсын, тағамдары болсын, музыка болсын, кей-поп лестер, оңтүстік Кореяда ол кәдімгі үлкен мемлекеттік бағдарлама болған. Иә, иә. Оның мына кезде ең үлкен жетістігі былтырғы Оскарда «Паразит» деген кино тұңғыш рет Оскардың тарихында шетелдік кино, жоқ, шетелдік кино емес, ең үздік кино. Соны айтам, шетелдік кино ең үздік фильм алды өмірде. Кей-попны, BTS деген, менің мен өзім BTS Education деген компанияда жұмыс істеп отырмын. Осыдан былтыр Ақтөбеге барғанмын, Ақтөбе, Оралға. Былтыр емес, 2 жыл бұрын. Сонан менің футболканы BTS деп жазып тұр, Education бір. Жастар жүгіріп келді. Иә, ағай, сіз BTS-те жұмыс істейсіз. Иә. Неге диджитал? Мен енді сол цифрлық бақырып жүгіріп келіп селфи жасап. Мен ойлап отырмын, мә, что-то мына менің категориям емес, мына менімен жұмыс істейді. Сосын қарасам, ана BTS деген білесіз тұр ғой, кей-поп дейсіз. Сондықтан менімше қазіргі таңда осындай бір қызық бір жағдай болып отыр. Әлеуметтік желілер, мына үлкен ақпараттық платформалар арқылы ең кішкентай, ең былай көрінбеген дүниеге мәдениет, субкультура дейміз ғой, соны қазір бүкіл әлемдік сахнаға бір сәтте шығаруға болады. Ең бірінші оны істеген, әлі білесіздер, 8 миллиардтан асқан YouTube-тағы Гангнам Стайл. Сонда қараңызшы, корей тілінде Гангнам дегеніміз ол Сеулдың бір ана рублевка секілді бір кішкентай ауданы. Ауданнан шыққан бір ерекше субкультура, ол 20-30 жыл бұрын осы субкультураны ғаламдық сахнаға шығару үшін миллиардтаған доллар керек болушы еді. Олар біз тур жасайсыз, маркетинг жасайсыз, пиарын жасайсыз, неге апарасыз. Қазір осы желілер арқылы ең қызығы біз бәріміз жылап отырмыз ғой. Ойбай, жаһандану, мәдениет бізді басып тастады, өлтіріп жатыр, Марвел, Халк, Айрон Мен, Супермен. Бірақ қазір соншама Алла тағаланың әділетті жасады ғой кезінде келген нәрсені. Ең кішкентай Иманбек мысалы Грэмми алып отыр, орыстардың әрі білесіз, леке ағызып қойды. Как ты тота көкпей жатқыды пайылсын дегенде, вот Ақсудан пайылсын дегенде. Сонда қараңызшы, ол әділеттілік мына мына батыс, әсіресе мына оңтүстік Америка, Еуропа елдеріне үлкен басымдық береді. Олардың мәдениеттерін кеңінен таратуға мүмкіндік береді. Бірақ сонымен қатар ең кішкентай бір мәдениетке де өзінің идеясын, өзінің мұрасын, өзінің бір үздік үлгісін пах деп бір сәтте жаһандық сахнаға шығаруға да мүмкіндік береді. Есік екі жақты екен де. Солай жаратылған қызықты. Сондықтан менің қазір үндеуім қазіргі таңда мына жастарымызға, продюсерлерімізге, композиторларымызға қорықпау керек. Димаш тәрізді скриптен жерінде ерекше жақкалып Иманбек. Қазір мына мен бір нәрседен не істеп отырмын? Иманбек қазір өз кішкене ғана дәстүрлі біздің музыкамызды соның үнін қазір қосып Грэммидің егергесінде ақында қосып, толық болмаса да, бірақ тректерге ақында беріп таныстыруға керемет мүмкіндік болып тұрды. Сондықтан бұл мүмкіндікті қолдануымыз керек. Неге десеңіз, қазіргі таңда Netflix болсын, өзіңіздің айтқан Голливудымыз болсын, оларда дефицит. Оларда үлкен тапшылық. Қазір олар дүние жүзінде іздеп жүрді, бір оригинальный бір нәрсені іздеп жүр. Қазіргі таңда бізде тарихи мүмкіндік бар. Сіздің айтып отырған нәрсеңіз, анау терминологияда глокализейшн дейді. Яғни бір жағынан жаһандану, глобализм. Екіншісі жергілікті немесе аймақтық локализейшн. Екеуін қосу дейді да, өйткені жаһандану ең негізгі. Қазір яғни сіз Парижге барып, Gucci-ді киіп алсаңыздар, ешкім қарамайды сізге. Қызық емес. Неге десе бәрі де ақша қалталадында Gucci-ді киіп алып, олды уже бір не болып кеткенде, ал сіз бұл қазақтың шапанымен, тымағымен шықсаңыз, мә, сізге бәрі айтты, мынау қандай шыққан бәле дейді. No name brand деген бәле. Сондай бір феномен шықты қазір. Кім бұдар бір пікір қосын деп отырды? Жа, ұлттық келбет, ұлттық код демекші. Абайдың қара сөздерін оқыған адам керемет біледі. Абай осы қазақ қоғамынан шыққан ұлы тұлғалардың бірі ретінде қазақтың ескірген салт дәстүрімен, кемшілік дәстүрімен осы заманды қатты салыстырып, қатты сынға алады. Ал енді мына қараңыз, сол Абайдан кейін, сол Абайдан үлгі алған, Абайдан үйренген алас ол зиялылары не істеді? Мысалы
көшпелі біз дәуірден кейін біз енді амалсыз патшалық отарлық заманында евроцентристік қоғымы тап болды. А біздің ғана қазақ ортасының қазақ қоғымына ақша айналымы кіргеннен кейін қазақтың тұрмысы бұрынғы көшпелі замандағы құндылықтың көбісі ескіріп, Әлиханның жаңа тозған азап деген мақаласы бар. Абаймен үндесіп жатыр, сонда азап. Қазақтың жаңа ұрлық қасына шариғат асап, қолын кесейік, тағы басқасы, немесе ана әйел боласы ажырасса, әйтпесе кеу өліп қалса, қайтыс болып кетсе, оны амангелікпен інісіне, ағасына берек. Бұның бәрі заманы өткен дүниеде. Дәстүрдің озығы мен тозығы мәселесі. Сол ұлттың көшпелі дәуірден қалжатқан басқа керемет не бар, мысалы бар ғой. Асар деген. Асар. Сосын жылу деген болған. Жылу. Әлихан соны 1889 жылы жазады. Жылу деген бір не болып кетті. Сосын қазақтың қонақ жайлығы, керкезе қонақ жайлығын әбден зорлықтан кеңес дәуірінде қазақтың дәстүрінен зорлаған ең бір дәстүр болып кетті. Қазаққа қарсы қызмет келді. Қазақ бәрі кім келмесін, бәріне бүкіл жаңағы қордамыздағы бүкіл қонақ жайлықты дарақылықпен жатастырып алды. Сол мысалы жылулық, қазір осы біздің қоғамға жылулық бар ғой. Заманы ешқашан бітпейтін, бірақ қазақтың келбетін, ұлттың көдін көрсететін бірден бір нәрсе. Бір қазақ бір қиын жағдайға тап болсын. Үйі пәтері өртеніп кетті. Осыдан 1.5 жылдай білесіздер. Бір отбасының 4 баласы күйіп кетті. Сол ауылдағы қазақтардың бәрі көбісі ақша беріп, біреу дүниесін берді. Бүкіл ел болып берді. Бүкіл ел болып берді. Сол тағы осы Алматы облысында ба, тағы жерде бір отбасы 4 басын айырып қалды. Ол дәстүр қазақтың келбеті емес па? Бүкіл ел болып көмектесіп, асар дегенде біреу мысалы қора тұрғызып жатыр ма, үй тұрғызып жатыр ма, бүкіл ауыл келеді да жабылып үйін салып береді. Ол кезде соны бір күнде салып береді. Сосын бір тағы бір керемет бар. Бүгінгі кәсіпкерлікті алып қарайық. Мысалы қазір кооператив деген кеңес дәуірінде шықты деген түсінік қой. Егер сол мақаланы оқысаңыз білесіз ғой, әлекен кәсіпкерлікті қалай бағалаған. Біз кооператив арқылы, осы әлемдегі ең қатты өркендеген небір құбылыстың көбісі ғой қазақтың айтқанда бойында болған қабілеті. Мысалы біз кооператив дейміз, ол қазақтың несі ғой дейді. Кәдімгі мысалы киіз илегенде бүкіл ауыл болып жиналды. Тоқығанда, аңға шыққанда бүкіл ауыл болып шығатын болған. Солай емес па? Сосын жаңа тағы жүн сабағанда қазақтың бұл да дейді, қазақтың ғой Еуропа тілінде бұл кооператив деп аталады. Бірақ кооперативтен бар айырмашылығы Еуропаның кооперативінен. Олар біздікі тек маусымдық мінезі бар дейді. А Еуропада тұрақтылық дейді. Сондықтан біз осы қоғамымызда жаңағы лейін құсап, колхоз деп күштеп емес, қазақтың сол ежелден келе жатқан дәстүрін жаңа соған жаңа тыныс берейік, жаңа серпін берейік дейді. Өте маңызды жайтты айтып отырсыз. Расында да мынау ұлттық код деген нәрсе тек қана бізге керек нәрсе емес. Бізден де асып өтіп жалпы адамзатқа керек нәрсе. Әрине. Сондықтан да мысалы мынау өздеріңіз білетін шығарсыздар, ақшта мысалы потлач деген не бар, дәстүр бар. Ол жағы сол Американың сынау жергілікті тайпаларынан қалған бір не екен. Салт дәстүр екен, иә, күздігіне ғой деймін қателеспесем, әркім өзінің жағы бау-бақшасынан өнімдерін алып, бір-бірлеріне беріп, үйлеріне шақырады. Бұл бізде құдайшай негізінде. Бірақ өкінішке орай құдайшай тек қана ауылдарда қалды. Құдай тамақ. Қалада құдай тамақ дейміз, құдайшай. Біз екеу бөлек нәрсе. Құдай тамақта кәдімгідей тамақ жасайсыз, палау жасайсыз. Ал құдайшайда жаңағы шай ішеді келіп ауылдастар. Бұл нәрсені мысалы үшін қалалық өмірде біз мынау іске асырып жатырмыз ба? Мен ойымша іске асырып жатқан жоқпыз. Мен әлі қалалық өмірде ешкімде уақыт жоқ. Жоқ, тым болмағанда, мысалы үшін жылда бір рет, потлач та күнде емес, жылда бір рет жасайды, күздігүні әсіресе, маған қатты ұнады. Жаңағы ол потлачты құттықтап жатқан адамдар да жаңағы жергілікті американдықтар емес, ақ американдықтар, кейіннен Еуропадан барған американдықтар. Бірақ сол жергілікті жаңағы американдықтардың осынау керемет салт дәстүрін алып, өздеріне иемденіп отыр. Неге? Өйткені адамға адам болуды үйрететін салт дәстүр да бұл, жаңағы бөлісу, бір-бірін қонақжай болу деген сияқты. Сондықтан да әсіресе осындай сіз айтып отырған жаңағы асар мәдениетін. Жылу бар. Жылу. Бірінші дәстүрім, кешіріңіз, мен өте... Жылу жинайды, біреу басына қайғылы жағдай болып. Жоқ, жылу деген сөзді білем ғой, бірақ осындай бір
салт-дәстүрдің бар екен, бірінші тесіп тұрмын. Яғни, оның осындай жылу деген атының бар екен, бірінші тесіп тұрмын. Сол 20-шы ғасырдың басында алаш қайраткерлері бұны сол кездегі, бұл айтқанда, мынау демеушілік, меценаттық деген құбылыс болды. Сол меценаттыққа айналдырып жіберді. Оны тек айтқанда оның мазмұнын өзгерткен жоқ, атауын ғана өзгертті. Бірақ мазмұны қалып қойды. Осы жерде тағы бір өте маңызды мәселені айтайын. Әлихан Бөкейханның 1915 жылы жазған «Би һәм билік» деген керемет мақаласы бар. Сол мақалада бұл Ұлыбританияның Англия халқының естіген, сол халықтың адам заманынан бері қолданып келген салт-дәстүрі бар ғой. Мысалы, біреу қылмыс жаса, оған қандай жаза қолдану керек. Біреу мысалы, бір жазатайын, бір естеп қолса, халық оған қандай жаза қолданды? Халық. Басқаша айтқанда, қазақ күнделікті тұтынған салт-дәстүрін сол заң қып қабылдап жіберген. Дәстүрлі құқық. Кез келген заң, егер халық оны тұтынып келген болса, ол заңды мүлтіксіз орындайды дейді. А біз Кеңес одағы келгеннен кейін, оның алды патша үкіметі. Алаш қайраткерлері неге Кеңес одағын, алаш автономиясын құрғаннан кейін, біз баяғы билер сотының дәстүріне ораламыз деп. Бұл мысалы соттарды бір ғой, халық сайласын. Мысалы ақшта халық сайлаған сот. Бұл ол өмір бақи. Ол ешқашан мемлекеттен тәуелсіз марапат алмайды, ешқашан орден, медаль немесе атақ алмайды. Оның өзінің кәсібі, оны асырайды, сосын ол керек десең, оны біртіндеп баласына да сол судьяны білім беріп, баласына да мұрап келеді. Ал мысалы әлемдегі ең әділ сот деп кімді біледі? Ағылшын сотын. Сол британдық құқық, иә. Ең қызығы біз қазір соған көшіп отырмыз. Қазақтың заманында билер сотын алып қарасаңыз, мысалы Абайды, мысалы биге айналды ғой ақырында. Әлихан ол Абай неге сонша халық мойындаған? Әлихан Абай туралы тұңғыш мақала жазылды ғой 1905 жылы орыс тілінде Абай қайтыс болғанда. Сонда Абай дейді, бүкіл қазақ даласына аты жайылған биге айналды дейді. Оның қара қылдыққа жарған шешімін бүкіл халық мойындатты. Сосын Абайдың ауылын жұрттың бәрі ұрылар айналып өтетін жерге айналды дейді. Түсінесіз ба? Айтайын деген, ол кезде билер дәуірінде кезген би далайық. Олар халық сайлаған жоқ, халықтың арасында өзінің әділдігімен, халықтың салт-дәстүрін терең тамырдан білетін. Ал Абай өзінше не болған ғой кәдімгі, қалайтсам, энциклопедия болған. Кезіген бидің не қандай шешім қабылдаған. Бір біреуді мысалы жылқысына ұрлап кетті ма, екеуін де шақырып алады да, екеуін сұрайды, сенің жылқың қандай еді? Анау айтады, мен жылқым былай деп кісіні ішеді деп. Түсіндіңіз бе? Мысалы, әйел мен отбасы мәселесіне қатысты. Ол қазаққа жат мәселелер көп нәрсе. Мен бұл жерде көп қатын алуды жүттеп отырғаным жоқ. Құдай сақтасын, көп қатын алуға керек десең, осыдан 100 жыл бұрын ұлт қайраткерлеріміз қарсы болған. Қазақ әйеліне еркіндік алып берген ол кеңес өкіметі емес, өтірік. Ол қазақ қайраткерлері алып берген. Сосын мынаны қараңыз. Осы күні театр неге қазақ ортасына театр өнер тез сіңіп кетті? Өйткені қазақтың мына айтыскерлері ол да керемет театр емес пе? Дала театры. Дала театры. Сол тек үстінен жыраулардың әндісі. Жыраулардың ән салуы. Үстінен тек Еуропашы театр тұрғызып келді, сахна қойып берді, болды. Бірақ сол театрды қалай дамытуымыз керек? Мен ойымша, мысалы үшін, бұл театрымызда қайтадан 30-шы жылдарға. Жоқ, біз жалпы мен композитор ретінде көптеген эксперименттерге барып жатырмыз. Кино саласында да, театр саласында да. Мәңгүрт Айтматовтың. Соны қойдық. Ол жерде мынандай технологияны пайдаландым мен. Таза қазақтың дәстүрлі инструменттері. Ешқандай запис қолданбастан сол жерде онлайн ойнадық бірге. Мынау актерлармен бірге. Және де ол жерде бір қатты маған әсер еткені, ана актер сол жан дүниесін қалай береді. Мен солай ойнаймын. Мен солай жазам. Ал қалай немқұрайлы ойнайды? Мен солай ойнаймын. Соны түсіндім. Бұл жерде айтпағым, мынау қазақ даласындағы жалпы мына жыраулық деп отырсыз ғой. Оның өзі дәстүрмен бірге, сазымен, сөзімен бірге қатар жетті ғой бізге. Мақаммен қоса. Қанша өсиеттеріміз. Енді соны театрға салған кезде бағана ұлттық аспаптармен қосқан кезде сол дала театры болып шыға келді. Жоқ, мен айтпағым мынау нәрсе, яғни қайтадан біз фольклорға кетеміз да, ұлттық деген қайтадан фольклор. Мысалы үшін мен Мәңгүртті емес, қазіргі заманды мен айтпағым, келе жатыр мен соған. Енді осы жақында Абайдың балалық кезі, әйгерімге ғашық болған кездері. Кешіріңіз, Тоғжанға. 14-13 жастағы бала ғой, бозбала. Сол кездегі болған оқиғаны біз заманауи штрихпен келтірдім. Музыкасын жазған кезде, мынау қазіргі экшн дейді ғой. Иә. Сол штрихпен жаздым.
қазақтың қобыз шертер домбыра жетігеніне. Қазіргі енді жаңадан театр ашылды жақында, МТЮЗ деп аталады. Не деп аталады? МТЮЗ орысшасы. Жасөспірімдер театры. Театр юных зрителей бұрынғы деп. Музыкальный бірақ. Музыкалық жасөспірімдер театры. Сол жерде мектеп оқушыларын алып келсеңіз де, орта буынды жастарды алып келсеңіздер де, анам қабылдайды. Себебі күнделікті естіп жүрген музыкаларын штрихын алдым да, қазақы дәстүрге сала салдым. Басына бөрік кіргізді. Сол кезде керемет қабылданды. Манағы жаңашылдық деген сол. Бұл эксперимент ретінде. Алла қаласа, алда уақытта көп деген нәрселерге барамыз. Жоқ, бұл жерде тағы бір кешір қойыңыз. Енді мына түріктер қазір қаншама кино шығарып жатыр. Мен түріктерге өзінің енді дәстүрлі музыкасынан кішкене ажырақ болған халық қой енді. Парсылармен, ирандықтармен аржағында мынаяқта гректермен. Олай айта алмаймын негізінде. Түркияда 17 жыл өмір сүрген адам ретінде. Енді қараңыз, араласып кеткен айтпағым, айырылып қалдым демеймін, араласқан. Ол табиғи нәрсе. Енді біз олар бізді ата жұрт деп түсінеді ғой. Енді олар тарихи кино түсірген кезде оларға енді саундтрек керек қой. Олар амал жоқ біздің күйдің штрихына соқтығысады міндетті түрде. Енді бірақ тікелей біздің домбырамыз ала салайын десе, ол қазақи болып кетеді. Олар не істейді? Домбыраның шегін алады да темір қыла салады. Жоқ, қазіргідей домбыраны тікелей қолданып жатқан нелерде бар. Ақ партидің әнұраны ноғайдың есімін күйшісін шақырды. Жоқ, одан басқа мынау кішкене ғана эпизодтарында ғана. Шыл деген әрі жаңағы көркемсіз оқитын, әрі ән айтатын нелер бар, өнер адамы бар. Ол кәдімгідей домбыраменен қазір түркше ән айта бастады, немесе жаңағы кім Ахмет Ясауи хикметтерін түркше айта бастады домбыраменен. Өте өте әдемі. Енді қараңызшы, мына олардың дәстүрлі осыған дейінгі дәстүрлі музыка деп келген музыкаларында мына біздің қазақ даласында бірде бір штрих жоқ. Жоғалтып алған штрих деген мына біздің қағыстарымыз, мына қағыс деген мына штрих деген сол штрихтен қазір тілмейді отыр мен сізге. Жоқ, енді соны мына тандырдан деген мына қазақ даласындағы аттың шабысы соны біз қағыспен келтірген ғой мысалға тандырдан. Енді соны енді мына жаугер заман алып берейін десе, қазіргі ертұғырлы болсын, Сүлеймен болсын. Бір образын берейін десе, мынау өздерінің саз деген аспабы бар ғой. Плектермен ойнайтын. Оның өзі кейінгі шыққан техника оның. Байлайын десе, ол образға жауап бермейді, жауап бере алмайды. Дудук мынау сазына несін алайын десе, үлмен аспабы алайын десе, ол да жауап бермейді. Дарбукасын алайын десе, ол да шеттен келген жауап бермейді. Амал жоқ. Домбыраны қағыс. Иә. Амал жоқ домбыраның қағысын алып пайдаланады олар. Дандыгдан адайдың қағыстарын. Амал жоқ алады. Қайда барады енді? Бұл керемет нәрсе. Бұл мен тағы да бір нәрсені айтып кетейінші осы жерде. Мысалы, оңтүстік Кореяны айтып отырмыз ғой, олар осындай деңгейлер, оларда арнайы үлкен қаржыландыру құйылды кәдімгідей. Эксперименттер көп жасалды, енді бәсекеге ілінбеген нелер қалып қалды, яғни мәдениетті көрсете білу үшін оның артында ресурс тұр. Қазір мына түріктердің кинематографын айтып отырмыз ғой. Кәдімгідей құйып отыр. Жаңа сіз айтқан оңтүстік Кореяда да мынау кей-поп деді олар. Кей-поп. Бізде кей-поп деп қазір деген шығар. Менің бір бұрынғы сыныптасым зерттеп жасады. Өте көп жаңағы мәдениет министрлігі ақша құйған. Әсіресе жаңағы мемлекеттік бағдарлама жасады олар. Кәріс мәдениетін экспортқа шығару. Ол кәдімгі индустрияға айналып кеткен де индустрия. Бұл былай айтқанда мемлекеттік саясат қой. Мынау ақпан төңкерісі жүзеге асқан 18-ші. Сонда ресейдің былай айтқанда демократиялық зиялылары не деді? Біз халықтың, мысалы Америка неге қатты дамып кетті? Өйткені бұлар халықтың былай айтқанда шығармашылық шабытына еркіндік берді, соған демеу көрсетті. Сонда өйткені бүкіл өнер халықтың өзінен шығады. Иманбек қаныш сондай ақылды жігіт, 2,5 миллион сосын облыс әкімі, өнер әкімі беріпті, ой, сіз айтады деп, сіз басқа адамдарға беріңіз дейді, мен өзім табамын, рахмет сіздерге. Шүкір мен деп бәрі. Ол мықты жігіт, яғни дарындыларды біз былай қарасаңыз. Жоқ, сонымен қатар неде айтып жатыр анау ресейдің бағдарламасы, мен қазақпын. Ол енді өзегі бар баладар жағында. Өзегі бар, ол қанша бәрі айтады, ой, қазақша сөйлей алмайды екен, қазақша білмейді екен дегенменен, ар жағында ұлтқа деген сүйіспеншілігі, өзіне деген құрметі, ұлтына деген құрметі, өзегі бар да ең бастысы ол бала. Дәл осы тұста мына нәрсені сізден сұрағым келеді. Сіз жаңа айттыңыз, 91-ді 91-ді тыңдаймын дедіңіз. 91-да алғаш шыққан кезде өте қатты сынға ұшырады. Тіпті жаңа концерттері, жаттығу тастары, көгілдірлері ме дегенде, сондай күдік болды. Әртүрлі әңгімелер айтылды.
Бірақ дәл сол 91, мысал үшін көптеген шетелдіктердің қазақша үйренуіне септігін тигізді. Сол жайында айтып өтсеңіз. Ол тіпті 91 қаншама ғалымдар жаңағы қаншама мемлекеттен қаржы алып, игеріп жасап отқан жұмысты істеп кетті де, бір әндерімен ғана таптаурын деген сөз, стереотип деген сөзді, мысалы стереотип деп қолданатын едік те, олар таптаурын деген сөзді кіргізді. Біздің сөздік қолданысымызға кәдімгідей жастар қазір стереотип демейді, таптаурын деп сөйлейді. Қазақстанда да көптеген адамның жаңағы қазақша әнді тыңдауына, тіпті жаттап алуына, мен мысалы үшін ол тілім ілеспейді, ол рэп айтқан кездерінде. Бірақ ешқандай қазақша білмейтін адамдардың соменен кәдімгідей бірдей ілесіп айтып отырғанын өз көзіммен көрдім, таң қалдым. Мысалы мынау жаңа әнге байланысты айтып отырмын, осы Мархаба Сәби деген әнші бар. Соның әндерінің мәтіндерінде бір таза бір қазақылық бар да. Мысалы айтты, сүйемін сені ғана, алтыным, сүйемін сені ғана алқынып дейді. Ойлаңызшы, алқынып деген ол бүкіл құштарлықты көрсетіп тұр да, жаңа ентігі бар жан, дүниеммен сені сүйемін дейді. Ал жаңағы калька біздің эстрададағылар, ол мен сені бар жан тәніммен сүйемін, жаным жаңағы саған құштармын деп қана айтып салады. Ол алқынып деген бір ақ ауыз сөзбен. Мен ана экзайтинг ғой негізінде. Я сонымен білмей жүрдім, ақ күшті алқынып. Бір ақ ауыз сөзбен түсіндіріп бере алады. И ананың мәтінін жаңағы орысшаға аударған кезде мынау айналайын сөзін біз қалай ауыстыра алмаймыз, алқыныпты да сөйтіп біз жаңағыдай олар орысша 500 сөзбен түсіндіреміз да оны. Ал ол қазақтың жаңағы бүкіл эмоциясын бір ақ ауыз сөзбенен, бүкіл құштарлық, махаббатты бір ақ ауыз сөзбенен түсіндіріп тұр. И біздің қазіргі жастардың сол жаңағы өзекке қарай ұмтылып келе жатқаны қуантады мені. Меніңше мынандай бір нәрсе жасау керек, мемлекеттің ақшасымен бе, медицинаттардың ақшасымен бе. Біз мына дата сайенста жүрміз де қазір, ана биг дата деген пәле бар ғой. Ол үшін корпус керек те, яғни мысалы сөздерді не істеу үшін. Қазір Назарбаев университеті осы биыл, осы өткен аптада ғана қазақ бүкіл жазып, қанша ақша құйып бір база шығарып қойды. Енді кез келген зерттеуші, кез келген мына цифрлық бір өнім жасайтын адам сол базаға кіреді де алады. Меніңше мына қараңызшы, қазақтың дәстүрлі әндері болсын, мақамдары болсын, сіз өзіңіздің айтқандар бір штрихтар болсын, оларды бір жерге жинақтап, бір жалпыға ортақ бір үлкен база жасап, бір жинақ жасап, бүкіл әншілерге бір жерге кіріп, сол мысалы бізде ең соңғы кодификация кім, Затаевич па, қайсы жылдары жинақтап, қазақтың асыл мұра деген бағдарламаның аясында бір жинақтар, бірақ қараңызшы, кітаптарды жасап қойды. Ол кітаптар қазір коллекциялық бір қанша 2000-10000 данамен шықты да, біз үйлерімізде көріп қойдық осындай керемет жақсы алтынмен естеген. Бірақ олар тірі емес те, вроде бы наоборот оларды тірілетіп, қанша ақша құйып, мемлекеттік бағдарлама қабылдап жасады, бірақ қолданыста емес те. Мысалы сол Иманбекке ана штрихтардың нелердің бәрін беріп қойғанда базаны, ақынды ол олар сол жақта мазмұндалады да, өздері ақын қоса береді те. Неге сондай жасамасқа мысалы? Ондай жинақ бар жалпы, ол бірақ мына цифрландырылмаған. Цифрландырылмаған. Вот сол жағынан кішкене қиындықтар бар. Мына Атырау облысында қозғалды ғой, ең бір жер мәселесі мысалға. Енді мен жер мәселесін қозғайын деп отқан жоқпын. Жалпы мен сол кезде Атырауға енді келіп жатқан кезім, сол кезде мен соны көрдім көзіммен. Сол кезде Бұқар жыраудың жоңғарлар айтқан есіме түсті. Біз қазақ мал баққан енді деген сияқты. Ешкімге соқтықпай жасап. Осы сөз маған қатты түрткі болды. Мен өзім композитормын ғой, мен қолымнан не келеді елдің елдігіне үлесім болсын деп көшпенділер рухы деп шығарма жаздым. Ана рух, көшпенділер рухына сендер қол тигізбеңдер, тіл тигізбеңдер. Егер де тіл тигізетін болсаңыздар, жағдай осы деп мынадай сол кездегі оқиғаны айтқым келді. Кім айтқым келді? Мына біздің елімізге шүйіліп отқандарға, империалистерге, соларға жауап беретінді айттым. Біз қазақ мал баққан елміз деп, ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз деп көшпенділер рухы деп жаздым. Соны тыңдаған халық, мен оның тарихын айтпай ақ түсінеді жалпы. Бірақ оны айтпағым, штрихын да бағанағы өзгерттім. Енді айтпағым, мен өзімнің қолымнан келген ісімді осылай жасап жатырмын қазір, қолымнан келгенше. Ұлттың әдебиетінің негізінде. Сөйтіп әр азамат өзінің үлесін қоса берсе, жаңағы музыканттар болсын, ғалымдар болсын, жазушылар болсын, қарапайым күзетші болсын, баяғыда енді қазақтың әрбір қойшы баласына дейін ақын әнші болған ғой, мысалы. Сол деңгейге біз қашан жетеміз, сол кезде ұлттық жаңағы сана сезіміміз оянады деген әңгіме ғой. Мен негізінде мына нәрсені армандаймын. Мысалы үшін жаңағы бір ресторанға барам, немесе барға барам, қазақы
жаңағы ұлттық аспапта оркестрмен музыка андай жанды күйде ансамбль. Иә. Айтып жатады, тыңдап жатады. Бұл өте керемет, мысалы үшін барлық елде бар. Белгілі бір Ресейде де бар шығар деп ойлаймын, жаңағы өздерінің жаңағы ұлттық аспаптар оркестрімен. Білім жүйесіне бір енгізсе деп ойлаймын, ше? Мысалы біз тарихты өтеміз ғой. Иә. Тарих ол тарихтың міндетті түрде дәстүрлі астында күйі бар, әні бар. Соны бірге алып жүретін болса деп. Түсіндің ғой? Тарих не? Ол анау қазақтың әдебиеті мен мына мәдениеті бөлек болуы мүмкін емес. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра болады. Мүмкін емес. Сонда ішке жауымыз біздің әлдеқайда қауіпті екен, сыртқа жаудан гөрі. Айтайын дегенім, бізде қазір халықтың өнер қайраткерлерін, білімпаздарды, мысалы университеттер жаңа өзің айтып отырғандай, тарихпен қатар сол кездегі ән, күйлер, шығармашылар неге оқымайды? Сонда олар сол кездегі тарихты әлдеқайда терең меңгереді, мәселен, тарих пәні. Жоғары оқу орындарында біз жаңа ұлттық сана сезім ояту үшін ең алдымен бала өзінің тарихын, өзінің өнерін, өзінің әдебиетін білу керек. Қазір біздің орта мектептерде білесіз бе, қазақ әдебиетінің сағат саны оңдырмай қысқартылды. Сұлтанхан мырза, мынандай мәселе де бар. Яғни, егер жоқ десек, ол расында да жоқ болады. Мен университетте мұғаліммін. Иә, мемлекеттік бағдарламада ондай болмауы мүмкін. Бірақ бұны енгізуге болады. Болады. Мен мысалы үшін мына нәрселерді енгіздім. Медиа теориясы деген пән енгіздім. Ол Қазақстанда расында да оқытылмайды. Ал медиа теориясы жаңағы әлемде ең маңызды теория, яғни медиа теориясын білместен сен журналист бола алмайсың, мысалы үшін. Одан басқа ғылыми зерттеу методологиясы, яғни коммуникация және медиа және кино зерттеулерінде ғылыми зерттеу методологиясы деген сияқты пәндер енгіздік. Және бұған қандай да бір жоғарыда не келген жоқ. Сендер не істеп жатырсыңдар деген сияқты. Бұл жерде просто жеке инициатива. Бұл жерде иә, адамдардың бәлкім білмеуі. Яғни бұл тұрғыдан ұсыныс. Иә, ұсыныс жасай алмаулары, немесе мұндай нәрселердің бар екендігін білмеуі, немесе ынжықтығы да болуы мүмкін. Және бұл ынжықтығын, жігерсіздігін жаңағы бізге бұндай нәрсе оқытуға болмайды деген сияқты нәрсе айтуы мүмкін. Осы орайда мынандай нәрсені айтқым келіп, мен университетті бітіргеніме 10 жылдан асты ғой, сол кезде дипломдық жұмыстардың тақырыптары болатын. Сосын осы жақында бір бауырым бітіріп жатыр екен, сол дипломдық жұмысты қандай тақырып таңдаймын деп, сол осыдан 10 жыл бұрынғы тақырыптар әлі күнге дейін жаңағы тура сол қалпы, там Алтынсариннің шығармаларындағы топоним есімдер деген сияқты тақырыптар. Мен айтамын, ол біздің қоғамға не әсері бар? Ол сен дипломдық жұмысты маңдай теріңді төгіп жазады екенсің, біреуден көшіріп аласың, әйтеуір біреуге жаздыртасың, бірақ одан біздің ғылымға ештеңе келмейді. Сенің жеке өзіңнің басыңа рухани ешқандай құндылық келмейді. Неге? Сосын ұсынып жатырмын да, Шәкәрімнің шығармашылығындағы мотивациялық бір жаңағы ұғымдар деген сияқты нәрсені неге енгізбейміз? Сондай тақырыпты ұсынып көрші апайыңа десең, жаңағыдай ұсынып көріп еді, ұнап қалды. Өйткені мынандай ғой, мысалы осы қазіргі біздің жастардың арасындағы қазір психология өте көп, мотивация, жаңағы коучинг деген кеңінен тарап кетті барлығы. Сосын барлығының айтатындары Луиза Хей, жаңағы Робин Шарма деген сияқтылардың еңбектерін талдайды. Олардың бүкіл еңбектерінің барлығының өзегі Шәкәрімнің бір ақ ауыз сөзінде бар. Денең жан нұрлы болса жөнделмек деген жерін бір ақ ауыз сөзіне сыйып тұр солардың айтқан нәрселерінің барлығы. Бірақ біз оны зерттемейміз, біз ана батыста бәрі жақсы, олар мотивациялық нәрселер шығарған, біздің ақындар бір түсініксіз сөздермен бірдеңелер жазып кетті деген нәрсе. Біз соны ортасындағы жаңағы ғылыммен айналысатын адамдардың барлығы науқаншылдыққа салынып кеткендіктен, өкінішке қарай, халықпенен жаңағы біздің фольклор мәдениеттің арасындағы үзіліп қалды, көпір жоқ болып қалды. Көпірді баяғыдан фашистер жарып жүрген сияқты жоқ болып қалды да, сөйтіп осыдан ұмытпасам 5-6 жыл бұрын бір топ жастар домбыра пати дегенді өткізе бастады. Керемет нәрсе ғой. Біз үйреніп алғанбыз, домбыра төрімізде тұру керек. Ол қаға білсең қаға білдің, тарта білсең тарта білдің, тартпасаң тиіспе оған деген. Ал олар оны көше мәдениетін айналдыруға тырысты. Өйткені сол кезде ғана барып жастар кәдімгі айналасына жиналып, бұл не, мынау күй не, мынаның аты не, оны шығарған кім деген сияқты сұрақтар пайда бола бастады. Сөйтіп біз жаңағы кез келген өнер мәдениетті ол жаңағы мынау киелі нәрсе емес, ол халықтың өзінен шыққан, өзіне арналған нәрсе екенін ұғындыра түсіндіре алуымыз керек және тұрмысқа енгізуіміз керек. Ол сол ғана басты нәрсе біздің қазіргі проблемамыз. Қадірмен көрермен, ұлттық
кодымыздың, ұлттық келбетіміздің озық үлгілерін тауып, оны дәріптеу баршамызға парыз. Және бұл озық үлгілер тек қана бізге емес, жалпы адамзат өркениетіне керекті нәрсе. Келесі бағдарламада кездескенше, сау-саламат болыңыздар.